Жұмысты біздер бастадық енді мына 32 шақырымнан бастап 47 шақырымға дейін, 15 шақырым. Мына жұмысты қазір бетон құйылып жатыр, основание жасап, асфальтқа дайындап жатырмық мына жолымызды. Асфальтный заводты қазір біздер көшіріп, бір 2 жұмада уже тұрғызып, іске қосамыз. Мына 32 шақырымда тұр асфальтный заводымыз біздің. Кедергілік пока жоқ, объездной жол жасап қойдық мына халыққа, нелерімізді қойып, бүкіл знактарымызды. Енді бір не болып жатса, кешірім сұраймыз. Енді бір жағдаймен мына жолды бітіргесін ашамыз. Материалымыз бәрі бар, әкеліп жатырық или материалдарымыз, щебень, бәрін, құм. Енді осы жоспарда бітіреміз деп, күзде бітіреміз деп жоспарлап жатырық енді.